Баршаңызға қайырлы күн достар. Бүгін осындай сочники дайындаймыз. Өте оңай, дәмді әрі тойымды. Менімен бірге дайындаңыздар. Ол үшін бізге 450 грамм ұн қажет, 100 граммдай комната температурасындағы жұмсақ май саламыз. Бәрін езіп бір чайный ложка разрыхлитель қосамыз. Сметана, қаймаққа бір жұмыртқаның сарысы, шым тұз, және 50 граммдай бір секер саламыз. Барлығын араластырамыз жақсылап. Барлығын жақсылап араластырып, ұнға барлығын қосып араластырамыз. Қамыр жасаймыз. Жұмсақ қамыр. Осында жұмсақ қамыр болып шығу керек. Салмасына творог, жаңағы бір жұмыртқаның ағы, барлығын араластырамыз. Секер қосамыз. Мен көбінесе тамақтың барлығын көзбен саламын. Сосын 2 ас қасық крахмал қосамыз. Менде картофельный крахмал болды. Кез келген крахмалды қосуға болады. Барлығын араластырамыз. Қамырды холодильникке 30 минутқа қойып қою керек. Содан кейін қамырды алып осылай жаямыз.